Осы күздің келбетіне құмармын. Авторы Айгүл Қадыр. Сұрша бұлттар желкілдетсе жалауын, күн тығылып көрсетпейді танауын. Сары күзге қарап қойып әйнектен қаймақ қосқан ыстық кофе қалауым. Осы күзде бар тартылыс, бар сағым, қарашаның елемеймін сарсаңын. Алтын түсті жапыраққа малынып, алтын бақта қыдыруды да аңсаймын. Төбемізден ұшып өтсе құстар мың, мен сабырлы күз кейібін ұстармын. Жылы үйде, жылы көрпе үстінде кітап оқып жатуға да құштармын. Күрең күзде сібірлейді құла таң, құла таңға арманымды сынатам. Қол шатырдың тығылатын астына күздің салқын жауынын да ұнатам. Қоңырауын іліп келер тұмар күн, бәлкім мен де бұл мезгілге ұнармын. Кетсе дағы соңы қарға ұласып, осы күздің келбетіне құмармын. Авторы Айгүл Қадыр. Өлеңді оқыған Айту бидің қанаты.